бүкіл ғаламның жаратушысы ұлы алла шексіз әділет иесі сол себепті алла тағала мұсылман мен кәпірдің дәрежесін бірдей қылмады әркімнің жасаған ісінің жазасын береді сондықтан адам махшар алаңында жасаған амалына есеп береді жақсы мен жаманның тең емес екендігі аятта былай дейді көк пен жерді әрі екеуінің арасындағыларды босқа жаратпадық делінген күллі адамзат қайта тіріліп алла тағалаға есеп беру үшін мағшар алаңында жиналады сол күні алла тағала әрбірінен жеке жеке есеп алады хадисте келгендей мына нәрселер міндетті түрде сұралады өмірін қалай өткізгендігі жастық шағын қалай өткізгендігі мал дүниесін қандай жолмен тапқандығы мал дүниесін қалай жұмсағандығы білгендеріменен амал етіп етпегендігі міндетті түрде сұралады және пенде осы дүниеде істеген амалдарын жалтарғысы келеді сол кезде дене мүшелеріне тіл бітіп қылмысын айтып береді есеп беру кезінде әділетсіздік атаулыға жол жоқ ақыретте алланың кеңшілігіменен жәннатқа кіруді біздерге нәсіп етсін